Сәлем етсін. Физика пәнінің мұғалімі Жұрымбаева Дәнегүл Аққозы. Физика 11-ші сынып. Сабақтың тақырыбы серпімді соқтығысу кезіндегі импульстің сақталу заңын зерттейді. Сабақтың мақсаты серпімді соқтығысу кезіндегі импульстің сақталу заңының формуласын есептер шығаруда қолдану. Оқушылардың танымдық, шығармашылық, өз бетінше ойлау мен жұмыс істеу қабілеттерін дамыту. Теориялық сыныпты тоқталайық. Алдымызда берілген формула арқылы осы теңдеудің сол жағындағы денелердің өзара әрекеттескенге дейінгі, оң жағындағы өзара әрекеттескенге дейінгі импульстерінің қосындысы берілген және олар өзара тең. Әр бір дененің импульсы өзгергенмен, олардың импульстерінің қосындысы өзгеріссіз қалады. Бірақ оны біз тұйық жүйеде қарастыруымыз керек. Тұйық жүйедегі өзара әрекеттесетін денелер импульстерінің геометриялық қосындысы өзгермейді. Бұл импульстің сақталу заңы болып келеді. Келесі видеоға назар аударайық. Соқтығысуға дейінгі вагондардың жалпы импульсы секундына 300 000 км-ге тең. Соқтығысудан кейін вагондар секундына 3 метр жылдамдықпен бірге қозғала бастайды. Сондықтан олардың қорытқы импульсы соқтығысуға дейінгі импульс сияқты секундына 300 000 км-ді құрады. Соқтығысулардың әр түрлі жағдайларын талдай отырып, біз әр дайым бір нәтижеге келеміз. Соқтығысуға дейінгі импульс, соқтығысудан кейінгі импульсқа тең болады. Бұл импульстің сақталу заңы. Келесі видеоға назар аударайық. Физика саласындағы негізгі заңдардың бірі импульстің сақталу заңы болып табылады. Бұл жерде вагондар соқтығысқан кездегі импульстің сақталу заңы орындалатыны көрсетілген. Соқтығысуға дейінгі вагондардың жалпы импульсы соқтығысудан кейінгі вагондардың жалпы импульсына тең. Осы заңды білу, мәселен, екі вагон қосылғаннан кейін қозғалатын жылдамдығын есептеп шығаруды мүмкін етеді. Сонымен импульстің сақталу заңында соқтығысуға дейінгі және кейінгі импульстерін білу қажет. Есеп шығару мысалдарына тоқталайық. Массалары 1 кг және 2 кг, ал жылдамдықтары 2 метр секунд және 1 метр секунд бір-біріне қарама қарсы қозғалған екі шардың абсолют серпімсіз централь соқтығысуларының нәтижесінде бөлініп шыққан жылуды анықтау керек. Шешу. Импульстің сақталу заңынан серпімсіз соқтығысудан кейінгі ортақ жылдамдықты анықтайық. Ол жерде серпімсіз болғандықтан олардың кейінгі нөлге тең болу керек. Берілген жағдай үшін энергияның сақталу заңын жазайық. Дене қозғалғандықтан бұл жерде кинетикалық энергия орындалуда. Бірінші дененің кинетикалық энергиясы қосылған екінші дененің кинетикалық энергиясы тең болады. Екі дененің массасының қосындысы көбейтілген ортақ жылдамдықтың квадраты бөлінген екі қосылған шыққан жылу. Бөлініп шыққан жылу Q. Мұндағы Q бөлініп шыққан энергия пен білуіміз қажет. Формуланы орнына түрлендіру арқылы сан мәнін қойса, біз серпімсіз централь соқтығысулардың нәтижесінде бөлініп шыққан жылу 3 джоульге тең екенін көз жеткіземіз. Реактивті қозғалыс. Импульстің сақталу заңының қолдануына жақын мысал бола алады. Дененің бір бөлігі одан қандай да бір жылдамдықпен бөлінген кездегі қозғалысын
осылай деп атаймыз. Реактивті қозғалыс ол қарапайым мысал болып табылады. Оның жұмыс істеу принципі импульстің сақталу заңына негізделген. Келесі, реактивті қозғалыс принципі сағатына бірнеше мың километр жылдамдықпен қозғалатын ұшақтардың мүмкіндік ұшуға мүмкіндік туғызады. Сөз жұмбақ шешу. Импульстың назар аударсаңыздар, бірден сақталу заңы. Екінші сұрақ. Ғарышты игеру мүмкіндігін теориялық түрде дәлелденген ғалым. Кім деп ойлайсыңдар? Әрине, Циолковский. Планета аралық саяхат жасайтын ғарыш. Бірінші әрпі З. Сонда бізде қозғалыс деген сөз шығу керек. Әрине ол зымыран. Мұсабаевтың аты. Әрине Талғат. Ғарыш айлағы. Әрине бала. Байқоңыр. Циолковскийдің идеяларын жүзеге асырған орыс ғалымы. Әрине ол бізде Королев. Ішкі күштер арқылы ғана әрекеттесін. Жүйе. Тұйық жүйе деп мана біз айтып кеттік. Зымыранның бір бөлігі, біз білеміз, 9-шы сыныптың курсынан зымыранның 3 бөлігі бар екен. Соның бір бөлігі ол сапло. Игі тапсырма берейік. Балалар, сіздерге игі 3 есе беріледі. Есептердің барлығы да осы дене импульсы, импульстың сақталу заңына негізделіп жасалған. Есеп шығару барысында мұқият болыңыздар. Қай бағытта қозғалып жатқанын, оның проекциялық және векторлық шамаларын қарастыруларыңызға болады. Бірінші есеп. 2m және m денелер 2v және v жылдамдықтармен сәйкес қозғалуда. Егер денелердің қозғалыс бағыты бір-біріне қарама-қарсы болса, серпімсіз соқтығысудан кейінгі жылдамдығын анықтар. Бұл жердегі назар аударатынымыз серпімсіз соқтығысу. Сонда бірге қозғалды деп айтуға болады. Екінші есеп. Мұз бетінде тұрған массасы 49,5 кг адам горизонтал бағытта 20 метр секунд жылдамдықпен ұшып келе жатқан массасы 500 грамм допты ұстап алады. Екеуіз коэффициенті 0,105 болса, адам доппен бірге жылжитын ара қашықтық неге тең? Мұқият болыңыздар, бұл жерде біз кинематиканы да еске алуымыз керек, өйткені бұл жерде екеуіз коэффициенті бар болғандықтан, иә? Екеуіз коэффициенті дегеніміз не еске түсіру керексіздер. Содан кейін адам доппен бірге қандай қашықтықта жылжығанын есептей оясыздар. Халықаралық бірліктер жүйесіне біз грамды аударатынын білеміз. Үшінші есеп. Массасы m1 тең 7 кг дене қарсы қозғала отырып массасы m2 1,5 кг денемен серпімсіз соқтығысады. Соқтығысар сәттегі денелердің жылдамдықтары V1 тең 1 метр секунд және V2 тең 2 метр секунд. Егер екеуіз коэффициенті 0,105 болса, онда бұл денелер соқтығысудан кейін қанша уақыт қозғалады? Балалар, бұл жерде есеп шығарған кезде біз дене импульсының өзгерісін күш импульсіне тең екенін есте сақтауымыз керек. Екінші есепке ұқсас есеп, бірақ екінші есепте сіздерге қандай қашықтыққа жылжитынын анықта десе, үшінші есепте соқтығысудан кейін денелер қанша уақыт қозғалатынын анықтайды. Осымен балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.